Сәлем достар, бүгін сіздермен мен Ера, ал бүгін біз осы Stick War Legacy деген ойнайтын боламыз. Ал ондай болса, кеттік. Мен болсам алдыңғы видеода мен сіздерден 5 лайк күткен болатын. Басында мен бірінші екінші күндері просто жай жүрген, просто сол 5 лайкты күтіп, мен көп те ойламағам, сіздерге ондай көп болады деп ойламағам. Сөйтсем ол кәдімгідей көп екен, кәдімгі жиналған да жоқ. Сосын алдында қалған күндері мен болсам жаңадан бір не жасауға болады, или неде жалғастыруға болатынын көрдім. Сосын ана Малиновка орыс ауыл туралы көрдім, бірақ оны жалғастырып келмеді, оны кішкене келесі айда или келесі жылдары жалғастырамын деп ойладым. Сосын почти так өткім келмеді, вообще ол қиын екен. Сосын мен Майнкрафтарды көрдім, Майнкрафттағы. Сосын оларда өте үшін адамдар керек екен, достарым ойнау керек екен, сондай екен көрдім да, сосын ойнағым келмей қалды. Сосын мен көріп қалдым выживание, Майнкрафт выживание. Мен бірінші выживанием соның 3 сериясы. Сосын ойладым, сол өте қызықсыз екен, одан да бір жаңартайын дедім да, мен оларға мод қостым. Енді біздер жаңадан выживание шығатын болады. Енді осы Stick War Legacy-дің 1-2 серия өткеннен кейін ода кәдімгідей бір 50 шақты мод болады. Сол сіздерге өте қатты қызық болады деп ойлаймын. Ал онда біз Stick War Legacy-ді ойнауды жалғастырайық. Играть. Классика, компания, біз жалғастырамыз. Продолжить компанию. Так, бізде қай жерге келдік? Біз Каптионға кеттік. Кетті, оны біз жалғастырамыз. Каптиондар, күшті найзашылар, қатты қаруланған және жақсы дайындалған жаяу әскер. Олар найзаларын лақтыра алады, немесе жақын шайқаста қолдана алады. Каптион мүсінін жойыңыз. Так, ондай болса, кеттік. Міне уже шықтық. Міне ау, Каптиондар деген. Спартанецтер ғой негізі бұлар. Айтпақшы, егер бізде мына неле бітіп қалса, мына жердегі золоталар бітіп қалса, мына жердегі адамдар мына золотаны алады. Олар вообще бітіп қалса, мына жерде золоты бітіп қалса, олар мына жерге келіп, осы жердегі золотаны алады. Сондықтан бізге тез ақша жинап алу керек, сарбаздарын алып өлтіру керек. Әйтпесе біздің мына шахтерларымыз алады, мына жаққа кетеді. Олардың ауыр өлтіріп тастайды. Ол жаман. Так, бізде уже 50 адам болды. Және 2160 бізде монета болды. Ал онша кеттік. Атака, соғыс, төбелес. Yes. Бұл таза ақылсыздық болды. Тәкаппар Каптиондар өсіп келе жатқан империяңыз күшіне бағынды. Так, енді біз мынандай осы Спартанецтарды аламыз, соны ойнаймыз. Так, енді біз негізін ауырды көбейту керек еді. Бірақ ауырды бітіріп тастаған кеп тұрмын. Не? Алтын түсті. Міне. Ең мықты садақшы дейді, и потом ең мықты емес екен. Ең мықты садақшы дейді, короче. Сондай шықты бізге. Ана бәрі көбесе сондай ең мықты деп шыға береді. Ярымешниктердің қарсы шабуылы. Өз жерлерінен қайтарып алуға тырысқанда қалған ярымешниктер сізге бар күшімен шабуыл жасайды. Ярымешниктер қарсы шабуылынан аман өтіңіз. Так, ярымешниктер бар ғой, уже надай, қайтарын қайтарын төбелесейін деп отыр. Қаш! Қайда? Ойбей, шош кеттім ғой, ем-ой. Ё-моё, так же салтранул. Срочно, сарбазды. Срочно. Ё-моё.
Сіз яремичектердің әскерін жойдыңыз. Жалғыз тұрып ұйымақтарға шабуыл жасаңыз. Так. Енді бізге міне екі рет. Жетеді осы. Мә, қазір убимақтар. Убимақтарға негізі қиын. Өйткені убимақтар бұл елді жаяу әскерді заклинания арқылы жерге қуат, әскерді көмекке шақыра алатын сиқыршылар басқарады. Убимақтарды мүсінін жойыңыз. Так. Ё-ма-ё, убимақтар. Убимақтар осы кішкентай бір екі тал адамды шығара алады. Ол өте қатты урон бермейді, өте қатты ұрамайды. Еще өзі қасына келген кезде сен қоқылып сен сарбаздан қоқылуы мүмкін. Солшы жаман. Міне убимақ шығып отыр. Бір адам шығарды. Негізі екі адам шығарады. Міне екеуін шығарды. Убимақ болса алған кезде үш адам болса екен, ол екеуін шығарады. Дело аты бір сатан ол. Не, ну шығара береді өзі еще. Садақшы өлтіріп отыр, что болды. Бұлар негізі садақшы өлтіріп отыр. Әне, қуат ұстады ғой, осы жаман болды. Осыдан өліп қалды мүмкін адамды. Так, міне сарбаздарымыз жиналды. Онда өсе кеттік. Соғыс, атака, төбелес бәрі. Жеңдік. Бұл данышпандар сіздің қаһарлы армияңызға қарсы тұра алмады. Енді қашып бара жатқан жауларды қалпына келмей тұрып жоюымыз керек. Міне енді біз убимақтармен қолдана аламыз. Күшті, керемет, вообще. Өте жақсы негізі. Так, мынаны ойын. Бұл бізге не береді? 2 секундта. Ой, 2 золотта секунд сайын береді. Так, соны ойын. Енді бізге дерзкий земляға барамыз. Батыл жерлерді азат ету. Лучный стрелмен яремичниктер күш біріктіріп батыл жерлерді қатыгездіктен биледі. Сіз осы бейбіт елдің тұрғындарын босатуыңыз керек. Лучный стрелмен яремичник мүсінін жойыңыз. Тегіналар мақтады. Лучный стрелмен яремичниктер жиналыпты бірге. Мен солармен төбелесе дедіміз. Күшті. Вот, нормально. Қашан кетеміз бе? Өйткені бізде мак. Міне мак деген ал 1200 теңгелік. Шляпаны сурет тұрған. Ой, балай, мына екен маған. Нөші маған ата кірсілді. Мына екен. О, кеттікше достар, мына өлдім. Беге. Еще қаш боласың. Так, бізге еще наны көреді. Ой, балай, наны қараш. Атақа кеттік достар. Мына жұрттардың. Жұрттар ата кірсілді. Еще. Мынау еще ата кірсілді маған. Йо, бен бұндай. До конца достар, давайте. Все, қаш болды. Мен қандай еші әкетімдер бар ғой. Қаш бар атып тоқтап қалым. Все, қаш, сен де дашын. Така. Тал. Өлдесін әрі осы. Мен өлтірудің ақында жақындамай қаттым. Все, міне. Осындай достижение береді бізге осындай өлтірген үшін. Кеттік қарыш. Мына соңынан барсай. Міне, бұлар бар кетіп жатыр. Так. Міне. Сіз батыл жерлердің қатыгез басшыларын қуып шығардыңыз, бірақ қазір Вествинд тұрғындары сіздің көмегіңізге мұқтаж. Так, бізге енді не көтереміз? Убимақтарды көтерейік. Так, мынаның бұлаймен. Так, бұлай көтерейік. Нормально, керемет. Болды. Керек жоқ. Ой, ема, нақты бір задание шығып тұр.
Задание көрейік пе орындап. Біз адаммен бір нәрсе. Ой, керек жоқ. Шығып кетсем болма. Выход. Так, оны потом орындаймыз. Так, бізде бір нәрсе көрсетті. Так, бір сундук берді дейді. Так. Ё-моё. Міне екен ғой. Міне. Біз сундук ашып аламыз мына жерде. Опа. Ема. Күшті. Міне, осындай ақшаларға біз не сатып алғанбыз? Мынандай киімдер сатып алғанбыз. Осындай киімдер бар. Осындай, короче, бізге кәдімгідей көмектеседі бұлар. Бірақ мен сатып алмаймын. Және бізге осындай берді. Осындай бір тал берді. Өй, қайда? Потом бізге мынандай берген. Короче, мынау болса шахтерді алдында айтқан мен. Ал мынау болса бізде дәуде адам болады. Сол болса тезірек қозғалады дейді. Ал бірақ аспай қозғанайын сол қолдану керек. Бірақ оны қолданмайын, потом керек кезде қолданамын. Так, осымен болса біз осы видеоны аяқтайтын болайық ақырындап. Егер сіздерге бұл видео өте қатты ұнаса, осы видеоның астына лайк баса, комментарий жазып кетіңіздер. Және де менің каналыма подписка жасап кетіңіздер. Егер келесі видео тезірек шыққандарын қаласаңыздар, осы видеоның астына 5 лайк жинаңыздар. Бүгін сіздермен болған мен Ера. Қош, сау болыңыздар.